Достар, бұл екінші серия уже ауылдағы өмірден. Бір күнде екі серия шығады күнде. Достар, біз айтқанбыз осы жұмысты істейміз деп, ал біз осы жұмысқа барайық енді. Достар, ана жақта өте суық болды. Сол үшін мен басым ауырып жатыр. Достар, тоқтай тұрыңыздар. Мен қазір бір нәрсе істеп болайыншы, одан кейін сіздерге барамыз. Достар, біз жалғастырамыз. Әпкем, достар, қазір бір нәрсе істеп жатыр әпкем. Жарайды. Ал біз ағаш қаза берейік енді. Неге өздері ағаш қазбайды? Мен түсіндім. Олар ағаш қазғысы келмейді. Сосын осындай жұмыс қыздырып кетті. Басқа жұмыс жоқ. Енді істейміз. Маған айтқан әкем, осы ағашты жинап болғаннан кейін, бүкіл сынып тастайсың ғой, одан кейін келесі күні оның бүкіл уже полный болып барады. Даже кішкене көбірек. Білмеймін, әкем айтты солай маған. Менде 11, 12. Ща қазір до конца жинап алайықшы. Всё, мен қазір алма, достар, давай мен көп ағаш жинап алайын, одан кейін кездесеміз. Ал біз, достар, біз 64 ағаштан жинадық. Так, қазір есептеген, 4 алмаз береді қазір бізге. 4 ақ алмаз ала аламыз, достар. Мен қазір 4 ақ алмаз аламын, әйтпесе бізге полиция жібереді анау. Арттыра аласыз ба менің алмаздарым? Жарайды. Так. 23 емес. 6-ны 2-ге бөлесіз. Мынаны мына жаққа. Ақбота, қазір саған алсам, сен әйтпесе ұрлап кетесің бір нәрсені. Бүйтіп, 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 бүйтіп. Бірдеме де ала салайын. Тоқтан, сіздің алмаздарыңызды қойып кету керек. Ақбота, мен санап жатырмын. Мен күтіп тұрмын. Жарайды, жарайды, ағай. Міне сіздің алмаздарыңызды қойдық. Мә, сенің алмазың. Бізде, достар, мен ойлап тұрмын, қазір өзімізге үй құру керек. Мен осы ауылдың бағаларын білемін да, тек қана. Заттарын білмеймін. Бағалар қанша тұрады үйлері? Анандай изумруд миллион алмаз тұрады. Қымбат слишком. Біз, қазір мен мына магазиншіден білем қанша тұратынын, ананың заттарын. Заттарын көрсем, білем, сразу білем. Мынаның заттары, кажется, 2 стак алмаз тұрады осының заттары. Давай, салып кетейік ананың ішіне. Давай, маған екінші стак алмазымды берші. Мен саған мынау алмаздарды бере салайын. Сен маған мынау алмаздарды бер. Мынау ма? Иә. Неге? Сол, әйтпесе бізде нормальный үй жоқ болады. Біз бомжар сияқты жүреміз. Қайда? Мен саған бердім. Берген жоқсың. Бердім. Берген жоқсың. Бердім. Берген жоқсың. Бердім. Қайда? Бердім, ішінде болу керек. Ішіне кірді. Ішіне кіріп кеткен шығар. Достар, ананың ішіне кіріп кеткен шығар, ал біз Иә, кіріп кеттік. Достар, ал біз ананың ішіндегі заттарды алғанбыз. Мен ала салайын. Лопата, мына мен алайын. Күрек. Қазір Алмаздарды салып кетейін. Күректі сен ал. Жерді қазатын боласың. Және терезелерді алу керек. Ой, достар, біз ағаштарды тапсырмаппыз ғой. Барып ағаштарды тапсырып кетейік. Иә. Мен тапсыра сал. Сен тапсыра сал, шақам. Алмаздарды тастап кеттім. Мен өзім... Маған терезені бер, шөпке. Қазір, қазір. Только мен тапсырып тастайын ана жаңағы кісіге. Жұмыс істейік. Ой. Былай тұрады, ой, кешіріңіз. Секіріп ашсаңшы, секіріп. Қиын. Бүйтіп аша саласың ба? Кешіріңіз. Болды. Ағаштарды салып жатырмыз. Мен салдым. Все, рахмет. Кешіріңіз. Ақбота, сен маған стеклоны берші. Қазір берем. Мынаны ма? Иә, соны. Мына. Аха. Достар, біз өзімізге білмеймін, әкем айтқан маған бір поляны сатып алып деп 10 стак алмаз. Өйткені ол кезде біз бай болғанбыз ғой. Мынандай осы поляны полностью сатып алып берді бізге, осы поляны полностью. Огородиге аламыз бүкіл. Так, үйімді құра береміз. Үйді құра береміз біз. Біздің үйіміз үлкен болсын. Мен мына жерді кішкене үлкейтіп жатырмын. Аха. Бізге сындыруға болатын шығар, ә? Иә. Болады. Біздің жеріміз, не істегің келеді, соны істе. Жарайды. Біз ағаштарды алып алдық. Біз осы жерде Інім көп, әпке, А? маған өзіңнің анандай лопатаны бер. Неге? Маған керек. Жарайды, былай. Ой. Рахмет. Оқайсыз. Так. Жерді қазып алу керек. А мен қазып алдым қолымнан. Жоқ, мынау жердің астында. Сосын венесіне жету керек. Қанша керек? Ну, примерно 30 керек мына жерде. Көп. Саламыз ғой бүкіл. Не переживайте. Это все легко. Бізде көп ағаш. Все. Жерде ровно көп. Ағаштарымыз жетпей қалуы мүмкін, достар. Полностью үйімізді жасауға. Мен тағы Мә, жұмыс істеп жетпей келем. полға жетпейді. Мен Жарайды. еще тағы жұмыс істеп келем. Аха. Ал сен кішкене үйге жетпей қалса келесің, иә, жұмысқа? Мхм. Достар, слишком үлкен болып кеткен жоқ па мынау? Қанша блок мынау? Шу, нормально. Ну, например, вот так нам хватит. Достар, біз мен қазір үйімді істеп болған соң кездесеміз. Ал достар, біз қоштасамыз, үйімізді құрап біттік. Біз сіздермен қоштасамыз. Сіздермен болған Дастан Кезет және Ақбота Кезет. Ақбота Кезет, аты Стив, атын қоюға ұмытып кетіпті. Біз видеомызды түсіріп біттік. Ал сау болыңыздар.